Қазақ тарихы қайта жазылып жатыр. Еңбек жеті том болып жарық көреді. Онда өткеніміз жаңғырып, бүгініміз бағамдалады. Бұл туралы мемлекет басшысы ұлттық құрылтайда мәлімдеген еді. Ғылыми жұмысқа 250-ден астам ғалым жұмылдырылған. Оның 60-ы шетелдік. Сондай-ақ Қасым Жомарт Тоқаев тереңнен тін тартқан төл тарихымызды жаһан жұртына насихаттаудың маңыздылығын ескертті. Этнотуризм саяхат саласының басым бағыттарының бірі. Әлем халықтары тарихын төрткіл тарапқа насихаттап, турист тартуда табанды еңбек етіп келеді. Ал біздегі бұл өз кенжелеп тұрғаны жасырын емес. Салаға серпіліс керек. Мемлекет басшысының міндетті тапсырмасы осы. Ұлттық құндылықтарымызды ұлттар жадында жаңғыртып, елге келетін қонақтар қатарын арттыру. Біз енді басқа елдерге барып жүрміз ғой. Олар осындай өздерінің бай тарихын таза экономикалық шаруашылық бағытта пайдаланып жатыр. Бізде өкінішке орай ол әлі жаңа-жаңа бастап жатырмыз сол бағытта жұмысты. Мына Түркістанда кішкенде сондай бағытта жұмыс жасалып жатыр. Басқа жерлерде мен мысалы әлі ондайды көрген жоқпын. Мына Астананың өзі де біз әлі мына боздықты мысалы әлі қалпына келтіре алмай жүрміз. Иә, отандық этнотуризмнің орталығы Түркістан қаласы. 5-ші ғасырда іргетасы қаланған көне шаһар әр уақыттары Қазақ хандығының астанасы атанған. Сол сәттен бері сан ғасырды қойнауына сыйдырған мекен мәдени мұраларға бай. Қазір қала аумағында 1780 тарихи ескерткіш бар. Түркістан облысында сондай басым бөліктері деп танылған 3 бағыт туристік бағыт болған. Ол әрине экотуризм, өйткені жаңа атап өткендей 4 ерекше қорғау аймағы бар дедік. Мысалы үшін басқа өңірмен саналғанда саны жағынан көп таулар бар, білесіздер, өзендер бар. Одан бөлек тарихи танымдық туризм. Ол біздің бағанағы ашық аспан астында музей деп атап атқанымыздың арқасында болып отырған дүние. Одан кейін емдік сауықтыру туризмі. Емдік сауықтыру туризмі енді шипажайлардың санынан республикада бірінші орында. Шетелдіктер өте көп келеді. Менің бір байқағаным Япониядан, Америкадан үлкен егде жастағыларына зейнеткерлікке шыққаннан кейін өзіңіз білесіз, европалықтар қыдырған жақсы көреді ғой. Сол туристерге Түркістан халқы үлкен жоғары сапада қызмет істеп жатыр деп ойлаймын. Себебі қазір керуен сарай бар, керуен сарайдан кейін үлкен ұшатын үлкен театр бар. Одан кейін осы ұлы далаға барады, Әзірі Сұлтан бабамызға барады зиярат жасап. Иә, ежелгі көшпенділердің тыныс тіршілігімен тұтас танысқысы келген әлем жұрты түркі халықтарының мәдени астанасына ағыла келеді. 2023 жылдың қорытындысы бойынша өңірге келген туристердің саны 572 мыңға жуық болды. Ол 2022 жылдың қорытындысымен 470 мың болған, әрине өсім байқалады. Енді биылғы жылғы 7 айдың қорытындысы бойынша 60 мың адам. Бізде енді статистикаға сүйенеміз, сол статистикалық деректер 1.90 кешіктіріліп шығады. Қазіргі таңдағы мәліметке сәйкес 60 мың адам турист өңірге келген. Салаға салынған инвестицияда айтарлықтай өскен. Мәселен, биылғы 7 айдың өзінде 41,6 миллиард теңге сыртқы салым тартылған. Инфрақұрылымда да ақжолдай жаңалықтар жетерлік. Қазір өңірде 224 қонақжай бар. Тарихи мекендерге тартылған жол да жақсарып келеді. Инфрақұрылым бойынша 23 жылы 10 миллиардтан астам қаржыға 7 жоба іске асырылған. Биылға қойылған жоспар бойынша 19 жоба іске асырылу керек. 17 миллиард құрайтын 19 жоба іске асырылады. Оның ішінде Түркістан Арыстанбаб, Сауран қалашығына баратын жол бойын жөндеу жұмыстары жүргізілуі тиіс. Шаһар орталығында орналасқан Ұлы Дала елі ғимаратына да келушілердің қарасы қалың. Төл тарихымыздан тін тартып, бағыздан жалғасқан ұлттық тыныс тіршілігімізді насихаттап отырған нысан заманауи технологияның соңғы игіліктерімен тұтас жабдықталған. 6000 шаршы метр жалпы аумағы, 3 қабаттан тұрады. Қазір 7500 жәдігерімізбен жұмыс істеп жатырмыз. Ұлы Дала елі орталығы 9 экспозициялық залдан тұрады. Бұл басқа Қазақстандағы басқа музейлерден айырмашылығы, бұл өте жоғары сападағы технологиялық жабдықтармен жабдықталған. Кез келген залға кірсеңіз, мысалы осы залды алатын болсақ, интерактивті тақталардан аттың қандай жағдайда пайдаланған, мысалы көкпарда, мына тақтада жаңа көкпаршыларды көресіз, құрық салу, сондайлардың бәрін сипаттап, әр зал халыққа, туристке осындай мағлұмат береді. Ерекше айта кету керек, бұл нысан Атырау қаласының сыйлығы. Нақтырақ айтқанда, Түркістан шаһары облыс орталығы статусын алғанда арнайы тарту етті.
Бұл орталыққа ай сайын 6000-нан аса турист келеді. Олардың дені шетелдіктер. Сондықтан әр залдарда мынандай үш тілде анықтамалық жазылған. Көрсеңіздер болады. Қазақ тілінде, орыс және де ағылшын тілінде ақпарат қолжетімді. Орталыққа осы 7 айда 40000 адам, 40000 турист келді. Сонда айына 6-7000 адам келіп тұр. Енді ол туристерге қызмет істеуде ұжымның үлесі зор. Қазір экскурсоводтар, үш тілде экскурсоводтар бар, жоғары деңгейде көрсетеді. Шетелдіктерді қандай жәдігерлер қызықтырады? Жалпы орталығымызға келген шетелдіктерді біздің орталығымыздағы барлық дерлік экспонаттар қызықтырады. Себебі біздің орталығымызда сонау қола дәуірден бастап қазіргі заманға дейінгі барлық экспонаттың түрлері қойылған. Жаңа айтатын болсақ, мысалы осы атқа міну мәдениеті. Бұл жерде мысалы ер тұрмандардың түрлері, одан бөлек атқа міну мәдениеті осы 6000 жыл бұрын осы қазақ жерінде пайда болған дейміз ғой. Сол кезден бастап жылқы шаруашылығына байланысты барлық ат әбзелдері қойылған. Бұл залда келушілерге төл тарихымыз ерекше бейне графика арқылы көрсетіледі. Қараңыздар, қандай керемет, барлығы түсінікті, ең бастысы қызықты. Қонақтарымыз осы түркі әлемі залына да қызығушылықтарын білдіреді. Бұл жерде сонау сақ дәуірінен бастап қазақ халқының жауынгерлерінің бүкіл жаңа соғыста, жаугершілік заманда пайдаланған жаңа қару-жарақ түрлері мен киім үлгілері көрсетілген. Мысалы атап айтатын болсақ, мына алдарыңызда тұрған көне түркі жауынгерінің киім үлгісі, сонымен қатар өзінің шапқыншылық заманда пайдаланған қару-жарақ түрлері. Оған қарама-қарсы бетте көне түркі жауынгерлерінің туы, ортасында міне көк бөрінің бейнесі бейнеленген. Көк бөрі көне түркілерде өте қасиетті аң болып есептелген. Қазір қазақ хандары залындамыз. Бұл жерде Абылай ханнан бастап Кенесары ханға дейінгі аралығында ел басқарған азаматтар туралы ақпарат ұсынылған, яғни оның жеке суреті, ол туралы жазбаша қысқа ақпарат және де ең бастысы бейне жазба ұйымдастырылған, яғни турист өзі белгіленген орынға келіп қажетті ақпаратты басса, оған елімізге белгілі актерлар ақпарат ұсынатын болады. Мына жерде Жәнібек ханның рөлінде Еркебұлан Дайыров танып тұрсыздар. Қазақ хандығы жеке өз алдына мемлекет болды. Біз мына Тараз қаласынан келдік немерелермен, ұлдарымен. Арнайы осы музейді, жаңағы ескі кесенені, жаңа кесенелерді көруге келгенбіз. Біздерге өте ұнап жатыр. Ерекше ішіндегі, мына музейдің ішіндегі біздің қандарымыз, көне қандарымыз туралы, қазақтың дәстүрлерін, ескі жаңағы біздің тарихымызды қазаққа паш ету үшін қазіргі жастарымызға насихаттау мақсатында істелініп жатқан өсиеттер деп ойлаймын. Өте жақсы дамып келе жатыр біздің Түркістанымыз. Осы Түркістан облысының тұрғындарының тарихқа құрметін де ерекше айту керек. Мәселен, мынау тұрған пәуеске 2 ғасыр бұрын қолданысқа болған, бұл уақытқа дейін жеке қорда сақтаулы болды. Мына жерде жазылу тұр, Кентау қаласының тұрғыны Жанзақұлы Сағынбай сыйға берген дейді, яғни музей балансына өткізген. Түркістан ежелден күре жолдың бойынан орын тепкен шаһар. Қай заманда да тынымсыз тіршілігі толастаған жоқ, базары тарқамады. Сауда саттықтың орталығы болған көне қаланың өткеніне қызығушылық танытатын туристтер де жетерлік. Алдарыңызда тұрған Ұлы Жібек жолына арналған диорама, бұл жерде Ұлы Жібек жолының дәл осы Қазақстан территориясы арқылы жүріп өткен жолдары көрсетілген. Бұл қалалар географиялық тұрғыдан да өте ұтымды орналастырылған. Бірінші мына Талхис, қазіргі Талғар қаласынан бастау алып, Тараз, Отырар, Яссы, бұрынғы Яссы, қазіргі Түркістан қаласы, сонымен қатар Сауран қаласы, бұрынғы атау Истиджаб болған, және де Сығанақ, ең соңғы Сарайшық қаласы. Ал бас аяғы былтыр 9,6 миллион шетелдік елімізге саяхаттаған. Бұл 2022 жылмен салыстырғанда 2 есеге көп. Ішкі туризмде де өсу бар. 2023 жылы отандық саяхатшылардың саны 9,6 миллион адамға жетті. Сан көбейіп, ел қазынасына түскен салық та артты. Өткен жылы Қазақстан туризмнен 450 миллиард теңге пайда тапқан. Тарих пен туризм бір қарағанда сан салалы ұғым болып көрінгенімен біте қайнасып жатыр. Өткені өзге ұлт өкілдеріне насихаттап, турист тартуда тыңнан түрін салған мемлекеттер аз емес. Ал Қазақстан тасын түртсең тарихы сөйлейтін мәдени мұраларға бай мекен. Халықтық құндылықтарымызды жаңғыртып, төрткіл тарапқа жарнамалау маңызды. Мәселені міндетпен меже бағдарламасының жұмы бақылауда ұстайды.